Армысыздар, эфирде Постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Ұлыстың ұлы күні әз наурызымыз құтты болсын. Күн мен түн теңеліп, табиғат жанарған шығыс күнтізбесі бойынша жыл бастауы болар. Наурыз мерекесі биылғы жылдан бастап, жаңаша форматта аталып өтілуде. Наурызнама бекітіліп, ерекше айшықталуда. Бүгінгі мерекелік хабарымызда әз наурызымызды әспеттеп, ұлы күнді ұлықтап көне мерекеміздің бүгінгі келбетін тарихи бастауын сөз етсек, студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, театр актері Абзақсақалымыз Кенес Нарымбайұлы Жұмабеков. Кенес Нарымбайұлы, студиямызға қош келіпсіз. Рахмет, қош көрдік. Кенес аға, міне наурыздың 14-нен Қазақ даласында наурыз тойының дүбірі тарап, мынау 14-ті күні көрісу мерекесі, амал мерекесі дейді. Осы жыл басын бастап жатырмыз. Наурыз мерекеміз құтты болсын. Әмен айтсын, бірге болсын. Енді шындығында да қазақ халқы үшін үлкен ұлы мереке бұл шынымен дейді наурыз мерекесі. Өйткені ақылым заманнан бері осы қарап отырсаңыз, көктемнің алғашқы мерекесі осы наурыз. Наурыз. Және де ол 14-нен басталады, амал дейді, көрісу дейді. Мысалы бізде батыс жақта көрісу деп. Бұл үлкен тәрбиелік мәні бар мереке. Неге десеңіз, біз бала кезімізде 10-ші күні кешке қарай жатар кезде әке шешеміз ертең таңертең ерте тұрып, таңғы асты ішіп жатқан уақытында анау Темірғали атаның үйіне барып амандасып шық. Атаң мен шешеңе ертең көрісу күні дейтін. Содан сол таңертең қатқақтап орта жолға дейін шығарып салады, сол атамның үйіне мен барып амандасам. Соны баламын ғой, төрттен енді ғана шыққан. Сонда неге келдің дейді. Папам жіберді. Неге жіберді? Көріс деп айтты. Көріспейсің бе? Сол балам шәлем бердік дей салам. Сол естің алда тұрған күйім. Жоқ, олай болмайды. Азамат, ер азамат деген қалай мырсады? Ассалаумағалейкум деп қол бермей ме? Кәні, әкел қолыңды дейді. Сол мен барып тұрып, жаңа атама қолымды беремін. Олар бәрі дастархан басында таңертең шайлар ішіп отыр ғой. Сол ассалаумағалейкум қолымды жібермейді. Не деу керек дейді. Мен сәлем бердім. Жоқ. Ер азаматтар не деп айтады? Ассалаумағалейкум дейді. Кәні, айт дейді. Қолымды жібермейді. Ассалаумағалейкум деп жылап жіберем. Мен білмеймін ғой сол жоқ бір жағынан. Содан мені сол жуатып, бүткіл құрт кәмпиттерді қалтама салып, шай беріп, сосын үйге дейін шығарып салады үлкен қыздары. Сонда қаз қарап отырсам, қандай тәрбиелі мәні бар. Мен содан кейін үлкен ақсақалдарды көрсем, жаңа ассалаумағалейкум деп қол беремін. Ауылдың ақсақалдары ырза болады ғой бәрі шетінен. Ай, бұл кім баласы? Нәрестің баласы. Ой, айналайын ай деп қараш. Мен осы жасқа дейін жеткендігім, егер де осында ел алдына шығып кішкене бір сөз айтып елдің алдына көзге түсіп жүрсем, бұл сол менің бала кезімдегі ауыл ақсақалдарының тәрбиесі. Әрине анам менен әкемнің тәрбиесі бөлек, олардікі ерекше ғой. Ал мынау халықпен араласуға, кісіні тануға, кісіге осылай кішіпейілді көрсетуге тәрбиелеген мені осы ауыл ақсақалдары. Осы алғашқы мереке, осы амал мерекесі көрісуден бастап, одан кейінгі наурыз. Балық әрбір жерде әртүрлі ғой. Біз өткен анау Алтаудан, Алтайдан Атырауға деген жеріміз кең болғаннан кейін климатымыз да бөлек. Сондықтан мынау кейбір жерлерде осы наурыздың тойын тойлау әртүрлі болып білетін сондықтан. Бұл мысалы оңтүстікте, біздің Маңғыстау батыстың арғы бетінде оларда жеңілдірек. Өйткені ол кезде қар кетіп ішінде де бәйшешіп шығады, қызғалдақ та шығады. Ал арқада ондай емес, бірақ та атауымыз керек. Өйткені бұл адамның ойлап тапқан мерекесі емес, бұл табиғаттың күн менен түннің теңесіп. Мынау ұлы көшпенділер, біз соның ұрпағы қазақ халқының бір ерекшелігі, мен әр уақытта айтамын, біз табиғатты боласымыз.
өмір бақи табиғатқа қарап жүріп, табиғатты байқап жүріп, соныменен арпалысып жүріп, соны жеңіп, сол тұрақтанған халықпыз біз. Сондықтан да біздің жұлдыз санайтынымыз, бүткіл жұлдызға қарап, ауа райын айтып берілетініміз, ақсақалдардың қалған, оның бәрі сол қазір бәрі техника, техника деп соған ұмытып кетті де, ал шын мәнінде де бүгін жаңбыр жаумайды, жақсы болады деп, қарасаң бұрқырап, боран борап тұрады. Көрдіңіз бе? Сондықтан да бұл табиғаттың көшпенділердің кереметтігі, сол жұлдыздарға қарап, бүткіл табиғатпенен тылсым табиғаттың өзімен тіл табысып, соның батуына, күннің шығуына, жұлдыздардың көрінуіне соған қарап тұрып бүткіл бағдарлап жасап отырды ғой бәрін. Сондықтан да мен айтар едім, бүгінгі таңда жеріміз кең болғаннан кейін, әр облыс, әр жерде болғаннан кейін кішкене сол табиғатқа қарап елуіміз керек. Бірақ наурызды 22-сіне 23-сіне қараған күні міндетті түрде Қазақстан Республикасының аумағында тойлану керек. Аталып өту керек. Ал мысалы біздің мынау Қарағанды сияқты, солтүстік Қазақстан сияқты, шығыс Қазақстан сияқты облыстарға мысалы жаздың жайма шоқ мысалы маусым ба? Мамырдың аяғы басталған кезде басталған бір жұма наурызды кәдімгі наурыз деген наурыз аты ғой бірақ та қазақтың ұлттық салт дәстүрінің бәрін тойлайтын күніміз ғой наурыздың соның бәрін сол уақытқа келу керек мысалы осы жақында біздер мына орталық қазақстан газетінің сол ұжымының шақыруы бойынша бір алқа өткіздік отырыс болды сол мынау біздің Қарағандыдағы мынау зиялы деген осындай бір абыройлы азаматтар бар ғой солар бас қосып отырып сондай бір үлкен не өткіздік газеттерде жазылатын шығар сонда наурыз мерекесін тойлауға қалай тойлауға Қарағандыда мысалы 30 жылдан асты 40 жылға тайып келе жатырмыз әлі күнге дейін қашан біз осы тұсаукесерді бесікке салуды көрсете береміз иә қай жер болса сол ең үлкеніміз әлгі ән айтып жар жар келін түсіріп бет ашар одан басқа дәстүріміз салтымыз жоқ па дейміз ғой иә оны басталған кезде көрсеттік үйреттік енді әрмен қарай өзінің уақыты келген кезде әрбір отбасыпен не то ұжым емес өткізе беру керек өткізсін мысалы біздерде театрда бір жақсы неміз бар мысалы өзіміз мынау дүниеге сәби келетін болса актерлер бүткіл актерлар барып сол несін президент қасынан күтіп алып сол жерде әнімізді айтып құттықтап сөйтіп қарсы алып үйінен шығарып салып сөйтеміз әрбір ұжым қазақтың дәстүрін сүйтіндесін келін түсіруді де жасайды ғой мысалы ресторандарда кафелерде қаншама келін солай қылып әркім бесікке тойлау тойы ұжымға жасайын десе ол да тіпті солай жасай беруіміз керек қашанғы біз бір орында тұра береміз ал жақында президентіміз айтты ғой жаңадан тойлауымыз керек реформа керек шынында да мысалы мен айтар едім өткенде отырыста да айттым біздің жігіттер көбі қолдап жатыр мамырдан кейін май айында бір жұмаға біздің облыста 7 аудан бар ғой 7 ауданға арнайы киіз үй тіккізіп мысалы шамадан тым асырып емес мысалы қарасаң мынау көгілдір тоғанменен оңтүстік шығысқа қарай келген кезде номат деген үлкен стадион бар сол ашық алаң қандай керемет ашық алаң және автобустар халықтың келуіне де көрінуіне де ыңғайлы иә ыңғайлы сол жерге әр районға мысалы қаншадан оннан ба киіз үй тіккізіп бірақ оның ішінде тек қана әлгі киіз үй басшылары келіп көріп кетсін деп емес халыққа мысалы бір киіз үй мысалы ауданда бар ғой тігіншілер солар мысалы өздерінің тіккен қалай тігетіндігін бір жағынан көрсетіп отыр бір жағынан киіз үйдің алдында сатып дегендейін сондай істесін ал қаншама біздің мысалы домбыра жасайтындар бар сондайлар көп қой бір кигізуге қолөнер өнімдерін көрсетсе сонда соның бәрін кәдімгі бір жағынан ана қоян жәрмеңкесі сияқты қылып өткізуіміз керек қой бұл қоян жәрмеңкесі дегенде наурыз деп айтпасаңыз оның ішінде бәрі кіреді өнер де кіреді салт бәрі де бар оның ішінде жан жақтан келеді сауда саттық та жүреді өйткені ол өмірдің талабы сондықтан да әлгі өткізіп жатамыз ғой ойбой міне ауыл шаруашылығы сонда да келіп сатсын
Сол Асакаров қаудандар. Нағыз ауылдық өнімдерді әкесін дейсің. Е, оларды әкеп сол бәрбір бөліп-бөліп қойып деп сұрайтын. Ал алдындағы кейін алаңға кәрім қазақтың салт-дәстүрменен әрине жүргенде қазақтың енді ердің қанаты ат дейді ғой. Ат жарысын бәрін жасай беруге болмайды. Жүрді өткен халық көп болып қауіпсіздікті ойлауымыз керек қой. Оны басқа жеті ұйымдастырар басқа уақытта болған да уақыттар бар ғой. Бірақ күн жылығанда, жер аяқ кемігенде, көк шыққанда осылай кигіз үй құрса дейсіз. Оған да басқа бір күндерін арнау керек. Амана жері асық ату, арқын тартысу, тоғыз құмалақ. Мысалы мінекей ішінде де ел жұрт құлақ қағыс болып қалды. Биыл Алматы Астанада өтеді 5-ші көшпенділер фестивалі. Ал Қарағанды облысында бірде бір көшпенділер мерекесі болып көрді ме? Қайдан біледі? Барып жатыр. А бірақ ел көрмейді, қазақ көрмейді. Барып жай ғана қатысушы болып қайтады дейді. Иә. Сонда біз өзімізде кішкентай көшпенділердің өмірін өзімізден бастауымыз керек. Халық өзімізде көшпенділер деген былай кім қойдау керек. Басталған кезде қазақтың керемет күйіменен қазақтың көк байрағын алып шығып мысалы 5-6 атты ортада жаңа соныменен өтсе одан кейін біздің жігіттер қыздарымыз бар жаңағы әлгі бүркітшілеріміз бар солар дәстүрі солар бір өтсе тасыларын етіп айтпайды мінекей қандай бәрі сол жерде бір көшпенділердің бір пұшпағы ғой салт дәстүрінің ал одан кейін біздің әр уақытта да біз қыз балаларды ұмытып бара жатырмыз біздің қыздарымыз атқа отырғанда еркектен артық отырмаса кем отырмаған біз апаларымыз ана таумерисің зәринаның қасындағы жүрген қыздар мерген қыздар соларды аттың үстіне отырғызып қойып тұрып жаңа таумеристің қыздарын қандай алтын алқанменен бір 20 шақты атпенен бір тас өтсе міне тарих бір жағынан тарих екінші жағынан біздің кім екендігімізді қыздарымыз қандай екенін көрсетеді одан кейін қыз көші жаңағы түйенің үстіне артып қойып тұрып тұрмысқа берген кезде қыз жібек те бар ғой мысалы сол сияқты қылып тұрып ана жақта жаңағы сың су беріп қойып шығарып салып жатқан қандай тамаша бір бір көріс бірге бір ғана ішіне халықта киіз үйдің ішінде отырып алдында тұрып бәрін көріп отырады кең дүниеде сөйтіп өткізсек ал сонда біздің қазір қазақ халқы ойбай көшпенділер фестиваль болайын деп жатыр онда не істейді дейді қайдан біледі ал өзімізде жаңағы жерде аудан аудан болып тұр тартыс жаңағы арқан тартыста өткізуге бола ма болады күрес өткізуге бола ма болады әр ауданның өз палуаны өз шебері темірден түйін түйген мықтылар бар иә сол жерде бір жерде мысалы жаңағы ақындар мен әншілердің концерт беріп жатады қандай тамаша үлкен сахнада орталықта араластырып тұрып аудан ауданнан емес араластырып тұрып мысалы сондай сондай өткізсе содан кейін асық ату балалардан бір байқау конкурс орта жігіттерден үлкендерден қазір қандай керемет кеңтарап бара жатыр ғой біздің асық әлемдік деңгейге бұрын азия деуші едік қазір емес қазір әлемдік деңгейге кетіп бара жатыр анау венгрияда да асық атудың нелері бар өздерінің хабарымызды одан әрі жалғастырайық бүгінгі хабарымызды күн мен түн теңеліп табиғат жанарып жанданатын әз наурызымызға арнап отырмыз салт дәстүрімізді бүгінгі ұрпаққа жеткізу мақсатында наурызымызды бүгінгі жаңаша нақышта қалайша тойлау керек осы турасында әңгіме өрбітудеміз студиямыздың қонағы абыз ақсақалымыз кенес нарымбайұлы мен ойлаймын міне осындай кең түрде өткізуіміз керек және де бір жұма оған бір жұма күнде ол болуға болмайды бұл не ашылуында не жабылуында қорытынды 22 күні сияқты сондай болу керек ал ана басқалар бар киім сатып ала ма кәдімгі наурызға дайындап жатыр ғой біреулердің жаңағы қыстан шыққан сүрлерін сатып ала ма солай келіп аяқ киімдерін нете ме соның бәрін істей беру солай бір кәдімгі қоян жәрмеңкесі сияқты бір жұмалық кәдімгі өзіміз солай өткізуіміз керек бізде де тойлайтын да ауызға айтатын да тарихи дүниелеріміз көп бірақ іске аспай жатыр ана қоян жәрмеңкесі деп айтамыз мақтанамыз қоян жәрмеңкесі дейтін сол айдалада сол жерге жасауға болмай ма керемет болады ғой осы біздің облыс бойынша үлкен фестиваль өткізуге болады сол қояндардың былтыр юбилейі болды ғой
жайғаны қойын деп клубтың ішінде өткізіп те қойдық. Со жәрменкені қайталап жүруге де болар еді. Болар еді. Қалаға келіп тұрады ғой бәрін. Антадат барсын. Мында осы сатар ғой. Бұл жерде мысалы болады кезінде семіз бұқалар, мысалы бұдында қалып барушы ғой. Сондегі мысалы осы біздің облыста ең керемет ауыр салмақты осындай бұқа мына қоянды сапқозынікі. Мынау мысалы мынау ненің Ақтоғайдың мынандай сапқозы, мынандай қой бір өзінен осындай килограмм жұналып көрсесің ғой сіздің бәрін сол жәрмеңкеде. Сол жерде бір бірімен алмаса мынандай қойды қалай семіртуге болады, қалай алуға болады, бір алмасады. Сон бірін ойлап нететін оны нетіп әкім атқан ойлау керек пе? Ауыл шаруашылығы бар ғой. Рас, рас, сол иә. Сондай бұның бәрі сондықтан да біздерде тек қана наурыз дегенің бұл күн мен түннің теңелген бір үлкен мерекесі, бұл қорытынды болып қалу керек. Ал жазбай жаңғалатын бәрі өту керек. Содан кейін мінекей келесі жылғы наурызда мінекей биыл қорытынды осындай жетістігіміз бар, сол айтуға да жақсы, көрсетуге де жақсы. Сондықтан да мен ойлаймын биылғы неге ұсыныс жасап жатыр, жігіттер кеше келістік, бәрі бас қосатын шығармыз. Сол мысалы ой айының аяғында сол бір нені сондай бір жұмалық сондай наурыз деген бұл өтіп көктем мерекесі өте беру керек қой. Көктем айының ішінде мысалы сол бір айға дейін де тойланып жатады ғой негізі. Жылдың басы солай болды ғой. Қазір заман жұмыс қалып қояды ана мынау ол бәрін белгілі соған сарап жоқ. Жаңағыдай негізі әрбір ауданда киіз үй бар мысалы. Аққанат киқысы сол ауданның шеберлері, өнерпаздары, әншілері, күйшілері, бишілері қанша мықты адамдар бар рас. Көрінбей жатқан қанша. Көрінбейді. Ой, мен осы былтыр жазда Ақтоғай жаққа бардым. Сонда естідім алда алаша тауып отыр. Тұрған оңтүстік мен бір рет көргем Қызылордадан. Ана бір 20 метрге дейін нетіп қойып не сонда енді 20 метр емес, 5 метр ме, 6 метр сонда метр алаша тауып отыр. Қандай адам. И және қасынан бүткіл ауылдың барлары соның қасында анау анандай түсті жібін алып беріп мынау қарай баланың көзі үйренеді ұмтылады. Біздерде ештеңе де жоқ, тек қана бір көрсетеміз де кинодан не сахнадан болып шынымен сіздер таңдап отырған жаңағы орын да сондай бір жан жағы ашық қаланың орталығы облыстың орталығында ешқандай көліктің де кедергісі болмайды. Жоқ, сол жерде көлік қоятын да жер бар, аялдама бар ғой. Мамыттың қасында түсетін аялдама бар. Ар жағынан әлгі неде көгілдір тоғаннан келе жатқан кезде ол жерде де бар. Соған өте қолайлы жер. Біздің ойымыз сол болып отыр. Сондықтан да соны биыл амандық көл бір рұқсат беретін болса соны бір өткізсек басын бастасақ деп тұрмыз. Негізі бастама қолдау тауып жатыр ма? Енді иә, сіз сияқты абыз ақсақалдар, ұлтқа жанашыр адамдар сол ұсынысты көтеріп жатыр. Бұл жерде енді жаңағы ұсынысты әрі қарай жетелейтін қалай деген атқарушы билік қой, ол тарапынан қандай қолдау бар? Соларға біз хат жазып жатырмыз өзіміздің басшыларға. Және жай ғана жаза салу дегенмен әрекет бар, енді берекеті де болу керек дейміз ба? Берекет әрине әр нәрсенің. Сондықтан да мен ойлаймын бұл тек қана наурыз мерекесі 22-сі 23 болып алла оқып бер деген өңеуіміз керек. Бұл ендігі міне 30 жылдан бері төлеп келе жатырмыз ғой, асып кетті. Енді іске асу керек. Наурыз деген мына ұлттық салт дәстүрімізді насихаттаудың кең түрі бәрін көрсетіп алып қалай істеу керек, енді іске асығымыз керек. Әрбір ұжым неге әрбір ұжым өзінің анау ғимаратының алдында киіз үйді түк тастап өзінің продукциясын шығарып қоймайды. Сондықтан да мінекей шындығында да бұл наурыз мерекесі деген жылына бір келетін біздің бұл мынау тылсым табиғаттың адамзатқа берген үлкен ұлағатты санасына құйған бір керемет дүние. Өйткені күн мен түннің теңесуінің өзі үлкен мереке деу, бұл біздің халықтың, түрік халқының данышпандылығын көрсетеді, даналығын көрсетеді. Міне сол айға қарап жүріп, анау айға қол созып жүріп, анау әл фарабилер әлемге шыққан, Қожа Ахмет Яссауилар, мысалы қазір полководец деп Кутузовтан мынауды айтады, а бірақ бейбарыстарымыз. Сондықтан да мен ойлаймын қазақ халқының осы түрік халқының
ol merekesi ұлыстың ұрын құтты болсын. Еліме әр уақытта да тек қана жақсылық, қуаныш, ең бастысы бірлік, бірлік бәрде тірлік бар ғой. Сондықтан да әрқан бір-бірімізді сыйлай білейік. Бір-бірімізге шынында да қиындық жағдайда қамқор бола білейік. Бізді қосатын осы жақсылықтар. Сондықтан да заман қаншама әлемде қиындықтар болып жатса да, сол қиындықтар соғыс әсіресе біздің елде болмасын. Ал оны болдырмайтын бізде саналы азаматтарымыз жетерлік. Сондықтан да бір-бірімізді түсіне білейік. Түсіне білейік, бір-біріміз жинала білейік, бірге білейік. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Енді қазағымыз әр уақытта да мына бала кезімізден құлағымызға сіңген қай уақытта болса да бата береді ғой. Сондықтан мен кезінде бала кезімде естіп бойымда қалған бір жап жақсы баталар бар екен, сол батаны халқыма беріп жіберейін. Бісмиллахи рахман рахим. Сұрасаң бата берейін, үстем болсын мерейін. Көк шалғында жайланып тай құлынды байлаңыз. Көбіңіз қымызға толсын, шараңыз ұзға толсын, өрс малға толсын. Біздің берген батамыз әр уақытта қабыл болып, тек қана еліміз аман болып, жақсылық қуанышта наурыздан наурызға жете беруге жазсын. Әумин. Әумин, қабыл болсын ата. Батаңыз қабыл болсын. Әмин. Жалпы осы ақсақалдарымыз алға қойып жатқан осы міндеттер жүзеге аса берсін деген ниетпен хабарымызды тәмамдайық. Наурыз мейрамы құтты болсын. Әмин. Құрметті көрермен, хабарымыз осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.